Сәлем достар, арал сөзін естіген кезде есіңізге не түседі? Әр адамның көз алдына бірден аппақ құмды жағажайлар, көгілдір су және тропикалық жерлердегі пальма ағаштары елестейтіні сөзсіз. Саяхаттағысы келетін адамдарда тек қана қымбат демалыс аралдары және баршаға таныс танымал орындар туралы түсінік қалыптасып қалған. Бірақ жер шарымызда тек қана демалыс уақыттарын жақсы өткізуге арналған аралдар ғана емес, солай ерекше әр сұмдық пайда болу тарихымен, өзінің жұмбақ оқиғаларымен ерекшеленетін аралдар да кездеседі. Сіздермен бірге Пазл арнасы. Бүгін біз адам баласы көрсе барғысы келмейтін сұмдық аралдар жайында айтатын боламыз. Атолл Бикини, Маршалл аралы. Бұл арал Бикини Америка құрама штаттарының ядролық атом сынағы жүргізілмей тұрып, демалуға қолайлы жер болған. Сынақтан кейін көптеген жылдар өткеніне қарамастан, арал әлі де қалпына келер емес. Бұл аумақта радиацияның аномальды жоғары деңгейі анықталған. Сондықтан әрине бұл жерде демалып жүру тұрсын, жақындаудың өзі қауіпті. Өйткені адам радиация салдарынан онкологиялық ауруға ұшырауы мүмкін. Аралдың өзінде су мен аспанда 70 заряд жарылғанына қарамастан, мұнда аздап адамдар тұрады. Көптеген кино мен мультфильмдерде және мемдерде қолданылатын осы жарылыс дәл бұл жерде болған. Сонымен қатар Спанч Боб мультсериалындағы Бикини Ботом ол осы аралдың көшірмесі, ал кейіпкерлер болса радиациядан кейін мутацияға ұшыраған тіршілік көздері болып келтірілген. Сейбл, Канада, көшпелі арал. Солтүстік Атлантидадағы бұл арал біресе бар, біресе жоқ болып кетеді. Өзі бір жерде ғана емес, әртүрлі жерде пайда бола салатын сияқты. Шын мәнінде бұл ені 1 шақырымға жетпейтін, ал ұзындығы 40 шақырымдай болатын құмды дөң ғана. Оны португалдықтар 16 ғасырда ашқан. Содан бері оның маңында кемінде 300 кеме апатқа ұшырапты. Атлант ағыстары бұл аралдың формасын өзгертіп, өзіне көшіріп тұрады екен. Ал Сейбл болса кемедегі адамдарға біресе көрініп, біресе көрінбей өз жұмбақ бейнесін аша қоймас. Назино, Томск облысы, Сталин атындағы адам жегіштер аралы. 1933 жылдан бері Оба өзендегі бұл тайгалық аралға өңшең қылмыскерлер жер аудартыла бастады. Осы аралға Совет одағынан шамамен 100 мыңдай қылмыскер жөнелтілген. Өзеннің суы ішуге жарамайды. Сәйкесінше бұл жердегі адамдардың қаншалықты қиналғанын түсінетін шығарсыз. Азақ уақытта басында барған 6000 адамнан 2000 адам ғана қалыпты. Назино аралына көшірілген көпшілік адамдар өз ажалмен өлмеген. Бірақ айдың ішінде бұл аралдағы адамдардың сұмдық жағдайлармен қиналғаны соншалық, олар бір-бірін тірідей жей бастаған. Бразилия, Кемада Гранди, жыландар аралы. Бразилиядағы жыландар аралы жер бетіндегі ең қауіпті мекен деп танылған. Мұнда әлемдегі ең улы ботропс жыланы мекендейді. Аралдың әрбір шаршы метрінде 5 жыланнан кездеседі. Баяғыда мұнда қызмет көрсеткен адамдар тіршілік еткен, алайда олардың барлығын жыландар шағып өлтірген. Содан бері қызмет автоматты түрге ауыстырылған, ал Бразилия билігі туристердің мұнда келуіне тыйым салған. Тилафуши, Мальдива аралдары. Суы мөлдір, ал құмы аппақ болып келетін Мальдива аралдары ең жоғарғы деңгейдегі тропикалық мекен болып саналады. Сол себепті бұл жерге әлемнің түкпір-түкпірінен аптасына 10 мыңнан астам турист келеді. Ал адамдар көптеп жиналатын жерде қоқыс болатынын барлығыңыз білесіздер. Дәл сол қоқысты тап-таза аралдың жұмысшылары қайда жібереді? Міне осылайша аралдың жақсы қалпын сақтап тұру үшін адамдар жасанды қоқыс аралын жасауға мәжбүр болды. Мұнда жұмыс істейтін 150 адам күніне 330 тонна қоқысты сұраптап, өртейтінін өртеп, одан қалған күлді мұхитқа тастауда. Бұл жерде ешқандай сөздің қажеті жоқ, жай ғана өзіңіз қараңыз. Міне, әлемде сіз естімеген осындай аралдар бар екен. Бүгінгі видеомыз сізге ұнаған болса, міндетті түрде лайктарыңызды аямай басып, өз ойларыңызбен пікір алаңда бөлісіп отырыңыздар. Ал біздің Пазл деген аралымызда 1 миллиондай тұрғын жиналайын деп қалды. Біз әр келген тұрғынға қуаныштымыз. Егер сіз біздің арнамызға тіркелмеген болсаңыз, онда уақытыңызды өткізбей қызыл подписация деген батырмаға басып, әрдайым бізбен бірге болыңыздар. 1 миллионға бірге жетейік. Бүгінге осы. Пазлға жазыл.